Сәлем, достар! Бүгін Г әрпінен басталатын сөздерді үйренейік. Г, гүл. Біздің бақшаның гүлдері әдемі. Г, гүлзар. Гүлзарды аяқпен басуға, гүлдерін жұлуға болмайды. Г, глобус. Глобустан Қазақстанды табайықшы. Міне, таптым. Г, газет. Атам газет оқығанды жақсы көреді. Г, гитара. Гитара — испандықтардың ұлттық аспабы. Г, гүл, гүлзар, глобус, газет, гитара. Г әрпін есіңнен шығарма. Сау бол!